Қалдарыңыз қалай? Күндерім, жандарым, гүлдерім менің. Көп болды эфирге шықпай сіздерді сағынып қалдым. Бірнеше күннің энергиясын жинап, бүгін берейін деп шықтым. Эфирге не үшін келіп отырсыздар? Тегін вебинар үшін ба? Жоқ, случайно кіріп кеттіңіздер ма? Жаза отырсаңыздар. Дәл қазір бізде тегін вебинар өтеді. Қасиетті жұманың құрметіне. Мен де сағындым дейді жандарым сол. Вебинарға келіп отырсыздар, иә? Случайно кірдім дейді Роза. Әсел вебинарға келдім дейді. Бүгінгі вебинарымыздың қасиетті жұманың құрметіне өтетін вебинарымыздың аты жаңа өмір деп аталады. Жаңа өмір деген тақырыпты естіген кезде не елестеді? Не ойладыңыздар? Сізге бірден шық етіп миыңызға қандай ой келді? Қандай пікір келді, соны жаза отырсаңыздар. Мен эфирге шықпай қалған кездерде, қыздар, тікелей эфирлерімнің бәрі IGTV-де сақталып тұр. Сол жерден қарап, сабақ ала берсеңіздер болады. Бірақ тыңдағандарыңызды лайк басып белгілеп қойыңыздар. Өзіңіз бүйтіп кіресіздер. Лайк басылып тұр ма, значит, мен бұны тыңдағам, келесісін тыңдайын деген сияқты. Ешқайсын бірде-біреуін қалдырмай қарап шығыңыздар. Өте керемет. Тікелей эфирлердің барлығы прям таза вебинар, сабақ болып өтеді ғой. Жай әңгіме айтып отыру менде тікелей эфирде болмайды. Қайырлы кеш, Алия, қайырлы кеш. Неге сізде 50 мың жеке кеңес дейді? Вот осындай вебинарларда тегін кеңестер берем ғой. Жаңа табыс елестепті біреуге. Жаңа үй ойына кепті, жаңа өмір деген кезде. Мен сізді тыңдай бергім келеді. Жаным Құралай Қалиева дейді. Лучшая версия себя. Ұлдана, молодец. Керемет, керемет ой қозғап отырсың. Вот әркімге не келді? Қыздар, жан-жақтан достарыңызды шақырып жіберіңіздер. Өйткені біздің бұл сабағымыз 6 күнге созылады. 6 күн, оның 3 күні бүгін, ертең арғы күні 3 күн жұманың құрметіне тегін өткізем. Оның ар жағындағы 3 күнге өздеріңіз өткілеріңіз келсе өтесіздер. Жаңа үй. Ғажап өмір. Өзгеріс, жаңа табыс, таңғажайып оқиғалар, керемет. Жаңаша ойлау, жаңаша қадам басу, жаңа киім алу, жақсы сөз айту. Вот. Осының барлығын қалай жүзеге асыруға болады, сол туралы айтылады. Өмірімді өзгерткім келеді. Мынандай сұрақ сіздерге таныс па? Я заслуживаю большего. Аллай, бұл менің тағдырым емес қой, менің тағдырыма ұқсамайды. Жоқ. Бұндай нәрсе менің өмірімде болуы мүмкін емес. Менің күйеуім бұндай болуы мүмкін емес. Менің жүрген жерім, ішкен тамағым, отырған жерім бұндай болуы мүмкін емес. Мен керемет өмірді армандадым ғой. Неге мен мына жерде отырмын? Неге менің бизнесім жүрмейді? Неге менің балам тыңдамайды? Баламның неге жолы болмай жүр? Жоқ, бұл мүмкін емес деп тағдырдың алдыңызға тартқан сыйымен келіскіңіз келмеген кездер болды ма? Бай дәулетті ханым боламын дейді. Әркім өзінің запросын ойлап отырсын. Қатты өзгерттім сіздің сабағыңызды дейді. Жаңа машина.
Жоқ, кешіккен жоқсыздар қыздар. Ұйымдастыру жұмысы болып жатыр. Болды. Я дейді, болды. Арасында болады. Сабақ не туралы? Өмірімді өзгерткім келеді. Менде көп болады. Мен бақытты болғым келеді, болды. Бір тал болса да, жоқ дегенде, бір рет болса да, сонда сұрақ болады. Неге мен мына бизнесте ұтылып қалдым? Неге мені ана подругам сатып кетті? Неге мені жаңағы күйеуім измеять етті? Неге мен қолымдағы ақшадан айырылып қалдым? Мен неге мен кредит алдым да, оны сол жұмсау керек жерге жұмсай алмай, былай алақанымнан бүйтіп ағып кеткен су сияқты ағып кетті алған ақшам, кредитке алған ақшам, қарызға алған ақшам. Осының барлығының түп тамырында не жатыр, соны анықтағыларыңыз келе ме? Все по воле Аллаха. Гүлия, қараңызшы, бәрі Алланың қолында. Бірақ өзіміздің жалқаулығымызды Алланың қолындағы дүние деп, Алланы кінәлі қылып қойып отыра беруге болмайды. Алла бізге бүкіл мүмкіндікті берген. Мысалы, сіздің бес балаңыз бар дейге. Сол бес балаңыздың біреуінің қарны аш болса, жүрегіңіз ауыра ма? Ауырады. Біреуінің киімі жоқ болса, жүрегіңіз ауыра ма? Ауырады. Бір балаңызға тығып тамақ бермейсіз ғой. Бір балаңызға тығып көйлек кигізбейсіз. Бір балаңызға тығып ақша беріп, екіншісіне бермей қоймайсыз. Бес балаңызға бірдей қарайсыз. Де сол сияқты біз Алланың пендесіміз. Алла Тағалам біреуіне беріп, біреуіне бермей қоя салмайды. Барлығына бірдей мүмкіндік береді. Просто біз адамдар өзіміз пендешілікпен өзіміздің жалқаулығымызды, өзіміздің білімсіздігімізді, өзіміздің табансыздығымызды, өзіміздің сенімсіздігімізді, өзіміздің жаңағы қорқақтығымызды Алла по воле Аллаха деп Аллаха итере саламыз. Иә, құдайсыз құрай да жерге түспейді, құрай да сынбайды, жапырақ та жерге түспейді. Бірақ адам болғаннан кейін, бүкіл мүмкіндікті беріп отырғаннан кейін Алла Тағалам, сол мүмкіндікті пайдалануымыз керек. Мына жер бетіндегі 100-150 миллиард, миллион қаншама адам бармыз, иә? Соның барлығы Құдайдың баласымыз, Құдайдың жаратқан пендесіміз, Құдайдың жаратылысымыз. Ол барлығымызға бірдей мүмкіндік беріп отыр. Оны көре алмай отырған соқыр көзімізден көрмейміз. Сезе алмай отырған мына ес сезбейтін мұрнымыздан көрмейміз. Өзіміздің мына санамызда тесік жоқ, қап-қараңғы болып жабылып қалған көкірегіміз қарайып кеткеніне қарамаймыз. Құдайдың қолындағы дүние ғой деп отырасыздар. Неге біреу жеткен, мысалы, сіз сияқты екі аяғы, екі көзі, екі қолы бар, мұрны бар, екі құлағы бар. Сіз сияқты бір әйел мынандай жетістікке жетеді. Ал бір әйел, сіз сол отырған жеріңізде отырсыз. Неге осының себептерін, неге, не үшін деп ойланып көрдіңіз ба? Және де мен осы жағдайды қайтсем өзгерте аламын, қалай өзгертем деп ойланып көрдіңіз ба? Жалпы сіз шынымен де балаңыз бар ана болсаңыз, балаңыз бар әке болсаңыз, менің не айтып отырғанымды түсінесіз. Бес баланың бесеуіне де бірдей көзқараспен қарайды ата-ана. Дәл солай Алла Тағала жаратушы бізді жаратқаннан кейін бәрімізге нәсіліміз ақ па, қара ма маңызды емес, біз әйелміз ба, еркекпіз ба маңызды емес, біз инвалидпіз бе, біз ажырасқанбыз ба, ажыраспағанбыз ба маңызды емес, барлығына бірдей мүмкіндік беріп отыр. Оны көре алмаған өзімізден көрейік қыздар. Нешеде бастаймыз қыздар? Міне 361 адам болды. Неге жауап таппаймын дейді Ермек? Бизнес ашқым келіп отыр.
өмірді қалай өзгертуге болады. Ассалаумағалейкум дейді. Ал қыздар, валикассалам. Ассалаумағалейкум дегеннен кейін солай амандасып жатырмын. Тағы да кеш жарық барлықтарыңызға, бүгінгі қасиетті жұманың құрметіне өтетін тегін вебинарыма қош келдіңіздер. Мен қазір комментарийді өшірем. Лайк басыңыздар, комментарий жазып отырыңыздар. Мен ашқан кезде шыға қалатындай, иә. Қараңыздар қыздар. Бүгінгі сабағымыздың негізгі тақырыбы жаңа өмір. Біреуіңіз ойлауыңыз мүмкін, өмірдің жаңасы бола ма не? Мен өмірге келгенде менің өмірім уже басталып кеткен. Мен қазір 47-ге келдім, немесе 17-ге келдім, мүмкін 25-ге келген шығарсыз. Менің өмірім басталғанына 25 жыл болды ғой. Бірақ сіздің өміріңізде қандай да бір өзіңіздің сырып жатқан өміріңізге көңіл толмайтын, ешкімге айтпайтын, жүрегіңіздің түбінде болса да бір сомнение бар болса, онда значит, сіз бүгінгі менің вебинарымда жаңа өмір бастауға қадам басуыңыз керек деген сіз. Жаңа өмір. Сабақтың тақырыбы. Комментарийді өшіріп қойдым қыздар. Соңынан кейін сұрақтарыңызды міндетті түрде оқимын. Бізде көбінесе бізді мына өмірде адамды эмоция басқарады. Эмоция ол екі түрлі болады. Негативті эмоция және позитивті эмоция. Яғни жақсы эмоция мен жаман эмоция. Сіз былай істейсіз. Бір әдемі көйлек алғыңыз келіп, көйлек сататын дүкенге кеттіңіз. Артыңыздан күйеуіңіз звондайды. Қайда жүрсің, неге келсем жоқсың ғой деп ұрса, уже бірден көңіл күйіңіз түседі. Бітті, көңіл күйіңіз түседі, ана көйлек алам деп барғаныңызды да ұмытасыз. Сол көйлек деп алпылдап бірем қуанып сол жерге жеткеніңізді де ұмытасыз. Бітті, жаңағы күйеудің айтқан бір ауыз сізге айтқан негатив сөзі бітті, сіздің сол күнгі өміріңізді рулировать етеді. Сол күні бітті настроениеңіз болмайды, көйлек ала алмай қалдыңыз, күйеуіңіз ұрысты, жүгіріп келіп тамағыңызды жасайсыз, бірақ көйлекке кетіп бара жатқан кезіңіздегі настроениеңіз жоқ. Бітті. Как будто кейбір адамдар сөйтіп ұрысқаны үшін күйеуіне бір ай сөйлемей қоятындар бар. Бұның негізгі себебі неде? Негізгі себебінің ең түпкі себебі балалық шағымызда жатады. Балалық шақтың стратегия детства дейді, яғни балалық шақтың стратегиясы. Яғни біз мектепте жаман бағалып қалғанда, мысалы, 3 алып қалғанда, 4 отличниктер 4 алып қалған кезде, ұрыс естіген кезде бетіп көңіл күйі түседі. Неге? Өйткені әке шешесі оның жақсы болуын талап етеді. Тек қана жақсы бағаға оқуын талап етеді. Сөйтіп жүрген кезде ондай бір жаман деген баға алу ол үшін бір катастрофа болады. Бала үшін катастрофа болады. Сөйтетті мына балалық шақтың стратегиясы қалыптаса бастайды. Ересек өмірге соны алып келеді. Бір рет алған 3, 2 немесе 4 біреу үшін 2 трагедия болса, біреу үшін 4 трагедия. Бүгін 5 алмай қалдым дейді. Біреу үшін 3 трагедия. Мен 3 алып қалғаным не, мен 4 алуым керек еді дейді. Сөйтіп балалық шақтағы стратегия ол өсе келе үлкен өмірге алып келеді. Қараңызшы, күйеуінен бір рет ұрыс естісе, кейбір адамдарға бір айға дейін сол настроениесінің түсуіне әкеліп соқтырады. Кейбір адамдарға бірнеше сағаттарға, кейбір адамдарға бірнеше күнге, кейбір адамдарға бір-екі күнге дейін созылады. Бұл ондай болмау керек қыздар. Біздің мына балалық шақтағы стратегия, қараңыздар, балаңыз сіздің шауып келді дейге, ол оның бүгінгі ғана бағасы емес па? Бүгінгі ғана. Бүгін шауып қалды. Ничего страшного. Үш алды, себебі бүгін сабаққа дайындалған жоқ. Сабаққа дайындалатын мүмкіндігі болған жоқ, үйге қонақтар келіп қалды, тағы да басқа мүмкін кеше сабақты түсінбеген шығар, иә? Дәл сол сияқты, бұл сіздің бүгінгі ғана бағаңыз. Бала кезден үйрету керек. Осы балалық шақтың стратегиясымен әлі өмір сүріп жүрсеңіз, қазір де өзіңізді үйретіңіз. Егер сіз жаңағы балаңыз
үш алып қалса, екі алып қалса, ол бүгінге ғана настроениесі түсу керек. Сол сабақта ғана, мысалы, әдебиет сабағында екі алды ма, сол сабақта ғана настроениесі түсу керек. Ол математикаға влиять етпеу керек. Ол тіпті ертеңгі күнге влиять етпеу керек. Ертең де сол екі үшін уайымдап жүру, ертең де сол ана әдебиеттен алған үшке переживать ету, ол адамды үнемі ана депрессивный состояние, яғни үнемі стрессте жүру, сонда балалық шақтың стратегиясына айналдырып жібереді. Балалық шақтағы күйзелістің стратегиясына айналдырып жібереді. Ересек өмірде бұны бүйтетін балалар ересек өмірде қандай болады? Мысалы, бизнес бастады, күйреді, е? Бизнес бастады, күйрейді, жетістікке жете алмайды, бітті. Ода қорқыныш, өмір бойы сол бизнестен күйрегені, өмір бойы оған қорқыныш болады. Қорқыныш болады, мен ана бизнесті бастасам, ана бірінші бизнесім сияқты болып қалса қайтем. Оған депрессия болады, айлап, жылдап соның ішінде жүреді. Менің ақшам құрыды ғой осы жерде, анау мен кездесіп сол әңгімен айтады, мынау мен кездесіп сол әңгімен айтады. Ол баға, сол баға, сіздің бірінші бизнесіңізге ғана байланысты баға. Ода жетістікке жетпей, ол банкротқа ұшырағаны, сіз не қаржылай, сауатсыз болдыңыз, мүмкін сіздің таңдаған нишаңыз востребованный емес шығар. Міне осындай-осындайлар, бірақ сіз соны бүкіл өміріңізді сомен ғана көмкеріп, сомен ғана өмір сүруге болмайды. Мысалы, күйеуге шығып, қайтып келген қыздар, не ажырасқан қыздар, е? Өмір бойы сол ажырасып кетем ба деген қорқынышпен өмір сүреді. Қой құрсын, бір жігіттен көңілі қалады да, қой құрсын, бүйткен бай құрсын, тимей-ақ қояйын, қой құрсын, үйтейін, бүйтейін деп өмір бойы қиыншылықты арқалап өтеді. Бұл да осы балалық шақтағы бізге қойылатын стратегия. Адамның бүгінгі өміріндегі болған келеңсіздік, бүгінгі өміріңіздегі болған жаңағы күйреу, бүгінгі өміріңізде болған жеңіліс, ол бүгінгі күннің ғана жемісі. Ертеңгі күн ол басқа күн. Ертең таң атқан кезде басқа күнмен, басқа таңмен, басқа идеямен, басқа арманмен, басқа мақсатпен ояну керек адам. Сіз қазір 27-де отырған шығарсыз, сіз қазір 25 жаста шығарсыз, мүмкін 50-де, мүмкін 40-та, мүмкін әлі 15 жаста шығарсыз, мүмкін 12 жаста шығарсыз, мен тыңдап отырған оқырмандарым. Сіздің бүгінгі күндегі жеңілген жеңілісіңіз, ол бүгінгі күннің ғана елшісінде. Ертең де дәл солай жеңіліп қалам деп қорқып, үркіп, өзіңізді өзіңіз төмен қарай түсіріп, олай өмір сүруге болмайды. Ертеңгі күн әрбір адамның ертеңгі күні жаңа өмір болу керек. Сіздердің қазір міне сағат 8:30-да басталған сабақта сіз бұрынғы өміріңізде отырсыз да, осы сабақтан шыққаннан кейін сіз жаңа өмірге қадам басасыз. Сол жаңа өмірге қалай қадам басудың жолдарын мен сіздерге айтам, эфирден шықпай соңына дейін тыңдаңыздар. Адамды не нәрсе көңілін түсіреді? Жаңағы жеңілістерде көңіліңіз түседі, банкрот болғанда, қиналыс кезінде, депрессия кезінде, стресс кезінде көңілдің түсуі тікелей адамның сенімділігіне байланысты. Сенімділік. Сенімділік жоқ жерде қорқыныш болады. На сенімділік бар жерде болады ғой мынандай-андай. Мықты харизмасы, мықты адамдар жүрген жерде қорқақ шақалдар жүрмейді ғой. Дәл сол сияқты сіздің мына ішкі жан дүниеңізде сенімділік деген мынандай сенімді досыңыз бар болатын болса, ешқандай қорқыныш деген қорқақ шақалдар мында жүрмейді. Білесіздер ме? Сенімділік адамның қорқынышын жоғалтады, түп тамырымен жоғалтады. Қорқыныш сенімділіктің жоқтығынан пайда болатын нәрсе. Үнемі дайректке өзімізге хат келіп жатады, е? Телеграм каналға хат келіп жатады. Сол кезде айтады, мен анадан қорқам, мен мынадан қорқам, баламнан қорқам, баламның тағдырына алаңдаймын, күйеуімнен қорқам, өзімнің бастаған бизнесімнен қорқам, күйреп кете ма деп қорқам. Осы қорқыныштың бәрі, мен сол қорқынышымды қалай жеңсем болады, құрылай ханым дейді. Элементарный, банальный нәрсе, ол адамның сенімділігі мықты болу керек. Енді осы сенімділікті нығайту үшін, жоқ сенімділікті бар жасау үшін, бар сенімділікті мықты қып мынандай дамыту үшін не істеу керек, соны айтайын. Айт десеңіздер, лайк қоя отырыңыздар. Не істеу керек? Ең бірінші, адам өзі туралы критиканы тоқтату керек. Өзің туралы, өмірің туралы критиканы тоқтату керек. Мынау мысалы қыздар, мына нәрсе біздің жан дүниеміз дейге, мынау әдемі шыны ыдыс, осы мынау менің жан дүнием дейге, мынаның ішінде толған, мысалы, мынау
менің өзім туралы білетін негатив тұстарым дейік. Мынаның бәрі, жан дүниенің іші толған негатив тұстар дейік. Мынау гүлдің несі ғой, кепкен гүл, бірақ сіз бұны тас деп елестетіңізші. Мына жеріңізде, мынау жан дүниеңізде мына негатив тұстарыңызды мысалы, мен қорқақпын, мысалы, мен әдемі емеспін, менің қолымнан түк келмейді, мен бастаған бизнесті соңына дейін жеткізе алмаймын, мен деген ажырасып кеткемін, мен бала туа алмай жүрмін. Қыздар, сіз бала туа алмай жүрсеңіз, бүгін ғана бала туа алмай жүрсіз, ертеңгі күн жаңа күн ғой, ол сізге бала сыйлауы мүмкін. Вообще үмітті ешқашан үзбеу керек. Мені ата-енем ұнатпайды, менің фигурам страшная, менде ақша жоқ, менің мүмкіндігім шектеулі, менің денсаулығым жоқ деген, мысалға сіздің мынау жан дүниеңіздегі толып тұрған тас деп елестетіңізші. Осы тас, осындай өңкей негативтер, тіпті мына позитивный, мысалы, мынандай болады да, айналасындағы адамдар, подружкалары, ту киіп алған көйлегін қандай әдемі десе, ой, үйде жатқан 40 жылғы көйлек қой, тауып киіп алдым, жарасып тұр ма? Дейсіздер ғой, қабылдай алмайсыздар. Өздеріңізге айтылған позитивный пікірді қабылдай алмайсыздар. Сіз позитив айтып тұр, ал сіз аласыз да 40 жыл жатқан никчемный ғып тастадыңыз да ана көйлекті. Ал ол ана адамға ұнап тұр, сізге жарасып тұрғанын айтып жатыр, иә? Содан кейін мысалы, сізге сен қандай әдемі елсің, сен бақытты болуға лайықсың, сен сондай сұлу екенсің десе, қаяқтағы сұлулық, байымнан ажырасып кеткен мен, менің балам бар деген сияқты әңгімен айтасыздар. Қараңыздаршы, позитивный нәрсені не только өзіңіз айталмағаныңыз аздай, сырттан келген позитивтің өзін бүйтіп тебесіздер, алдыңыздан келген позитивті тістеп, артыңыздан келген позитивті тебесіздер. Қосаяқ табартқа қаратай тебесіздер, олай істеуге болмайды. Адамның сенімділігі сондай кезде түседі. Енді қараңызда, мына жердеген бопты енді, боларыс болды құралай ханым. Осы уақытқа дейін мен маған ешкім махаббат берген жоқ, менің жұмысым нашар, менің тапқан ақшам аз, армандаған армандарыма мүлдем жете алмаймын, мен қорқақпын, мен андаймын, мені жаңағы күйеуім бағаламайды, енем қорлайды, тағы біреулер зорлайды деп неше түрлі өзіңіз туралы негативті мына жерге құйып алған болсаңыз, бұл бүгінгі күннің ғана нәтижесі, бүгінгі күніңіз ғана. Ертең мынаны біз жап жаңа күн бастауымыз керек, біз жаңа өмір бастауымыз керек. Біз мысалы, мынау мен семізбін деген болсын, зато әдемімін жан дүниеңізден шығарып алып тастаңыз. Менің ақшам жоқ, зато менде идея көп. Мені күйеуім бағаламайды, зато миллион қыздың ішінен мен таңдап алды ғой. Енем жек көреді, зато менің тамағымды тамсанып отырып ішеді емес пе? Балам тыңдамайды. Ха, ну что, тыңдамаса, бүгін тыңдаған жоқ, ертең тыңдайды, зато менде бала бар деп, мына ішіміздегі мына негативті қыздар, қандай негативный критика бар жан дүниеңізде, өзіңіз туралы түгел шығарыңыз. Сенімділігіңіздің артқан қаласаңыз, сенім мынаның ішінің бәрі тап таза болып, арманыңызға, мақсатыңызға тікелей зымыранмен ұшам десеңіз, мына біздің жан дүниемізде негативтен жиналған тас болмау керек. Мынау тас бүйтіп тастай зілдей батып тұрса, асанкаңыз түседі, көңіліңіздің, көзіңіздің нұры кетеді, жүрегіңіздің жанында тура тастай тас тұрса, тастың температурасы суық қой қыздар, тура жүрегіңіздің тұсында осындай тастай тас болып қатып тұрса, жүрегіңіздің жаңағы суық температураның жанында тұрып жүрегіңіз қартаяды, жүрегіңіз қартайғаннан кейін көзіңізден нұр кетеді, көзіңізден нұр кеткеннен кейін бетіңізден нәр кетеді, көздің нұры жүректің жалыны болмағаннан кейін бетіңізге неше түрлі әжім де түседі, бүкіл бойыңызды тырысқан неше түрлі ауру жаулап алады. Мына сіздің мен аурумын деп айтқаныңыздың өзі негатив қыздар. Менің басым ауырады, менің сахарым бар, менің жүрегім ауырады, менің бүйрегім ауырады, менің маткамды алып тастаған, менің деген жаңағы бала туатын мүмкіндігім жоқ, маткам жоқ, немесе менің жүрегімде ақаулық бар, құлағым жақсы естімейді дегенде мына жерде тұрса, соның бәрін шығарыңыз.
Менің жүрегім ауырады. Зато менің жүрегім нәзік. Менде матка жоқ. Маткам жоқ болса да, зато мен денім сау, басқа 12 мүшем сау адаммын. Ары қаратай. Айта беріңіз, бүйрегің ауырады. Бүйрегім ауырса да, зато мен оны емдеп алатын мүмкіндігім бар. Не дейік тағы да басқа? Тағы да қандай ауруды айтайық? Менің көзім нашар көреді. Зато қазір техника сондай дамыған, көзіме линза алып тағып аламын. Линзаны таға алатын да, таға алмайтын да адам бар. Зато соны алатын ақшам бар. Мына ішіңіздегі мына негативтің бәрін мына жаққа зато деп шығарып тастаған кезде мына жердегі сіздің сенімділігіңіз нығаяды. Сенімділік адамға не береді? Енді мысалы, мен сіздерге мотивация беремін. Мен сіздерге өмірлеріңізді жандандыруға, дұрыс жолмен жүруге коучинг сессия берем. Мені қыздар тек қана психолог деп қарамаңыздар. Мен осы жерде отырған кезде, эфирде отырған кезде психологияның азақ нәрсесін айтам. Көбінесе коучингтің неше түрлі техникаларын айтам мен сіздерге. Прям бұл коучинг деп айтпаймын, бірақ коучингтің неше түрлі техникасын айтам. Мына ең басты адамның сенімділігі, адам қалай өзін ощущать етеді, соған байланысты. Егер сіз өзіңізді на все 100 позитивте сезіне білсеңіз, жан жақтан айтқан ешкімнің сөзі сізге өтпейді. Мынау жабық тұрады. Жоқ, мен ерекше адаммын, ғажайып жанмын, қолымнан барлығы келеді, мен армандаған арманымның бәріне жете аламын деген установка тұрса, мынаның іші таптаза болса, қандай грязьді әкеліп құяйын десе де, ешкім құя алмайды. Сіздің бүгінгі күніңіздегі бір тал негатив нәрсе бүкіл өміріңізді басқармау керек. Ертеңгі күніңіздің өзі жаңа өмір. Қазір бір сағаттан кейінгі өміріңіздің өзі жаңа өмір. Соны ұмытпаңыздар, қыздар. Сонымен түсіндік па? Жан дүниемізге бейтіп толтырып қойған критиканы өшіреміз. Мысалы, егер мынаның барлығын маған критик құралай салып берсе, критик құралайға жаб аузыңды дейсіз. Жаб аузыңды. Өзіңді өзің критикать етпе. Өзіңді өзің құнсыздандырма. Сен өзіңді өзің құнсыздандырсаң, қалай сенің күйеуің сенің құныңды біледі? Өзіңді өзің құнсыздандырсаң, қалай сені балаң құныңды біледі? Партнерің, бизнес партнерің қалай сенің құныңды біледі? Енең қалай сенің құныңды біледі? Өзіңді өзің құнсыздандырсаң. Ешқашанда өзің туралы әңгіме айтқан кезде, ой, мен сорлы, соған шыдап жүріппін ғой деген сөзді лексиконыңыздан алып тастаңыз. Критик құралайды, өшір деп айтқан сияқты, майгүлсіз ба, айгүлсіз ба, жансаясыз ба, кімсіз, меруертсіз ба, гүлімсіз ба, жанарсыз ба, маңызды емес. Критик жанар, замалчи. Мен тек қана позитив айтам өзім туралы. Өйткені мен арман мақсатыма жеткім келеді. Адамның сенімділігі арман мен мақсатына зымыранмен ұшырып апаратын, ешқандай жаңағы тасқа да соқпайтын, жарға да соқпайтын, айсбергке де апарып тірелтпейтін сенімді кемесі адамның тыныш мұхитта, иә, сіздің кемеңіздің аты сенімділік болатын болса, мынау сіз арманға жүзіп бара жатырсыз, сіздің ішкі жан дүниеңізде мынандай таптаза сенімділік, хрустальный сенімділігіңіз бар болса, өзіңіз туралы бірде бір негатив пікір жоқ болатын болса, критиканың бәрін өшіріп, критикаға жол жоқ, тек қана өзіңіз туралы позитив. Мысалы, бетіңіз боялмай көшеге шықтыңыз, иә? Боянбай сыртқа шықтым, біреу көріп қалса не болады демей, керісінше, мен боянбасам да әдемімін. Иә? Ақшасыз дүкен аралап жүрсіз, иә? Не қып жүрмін мен? Қалтамда көк тиын жоқ. Түйенің тісін ашып көріп демей, зато мен өзіме уақыт арнап жүрмін. Бірдеңке сатып ала алмасаң да, зато мен рахаттанып, жан рахатын сезініп қыдырып жүрмін. Торговый домның ішінде өзіме рахат сыйлап жүрмін. Көрдіңіздер ме? Өзіңіз туралы негативтің бәрін өшіру керек. Сонда ғана сіздің жаңа өміріңіз басталады. Енді қараңыздар, біздің жаңа өміріміз басталу үшін қандай нәрседен, қандай әрекеттен бастаймыз деген сұраққа жауап бергім келеді. Ең бірінші әрекетіңіз критиктердің аузын жабу. Ол сіздің өзіңіздің ішіңіздегі критик. Ана сіз туралы критиковать етіп тұрған күйеуіңізге, енеңізге барып жаба аузыңды деп айтып жүрмеңіздер. Өзіңе жаба аузыңды дейсің.
Ал енді сырттағы айтып келген, сізге келген критика, мынау тап-таза болған кезде, өзіңіздің убеждениеңіз тұрған кезде, ол сізге өтпейді. Сырттағы айтқан адамдар, ол сіздің мнениеңіз емес, ол солардың мнениесі. Егер сізге, енеңізге сен санасызсың десе, саған әдемісің, ақылдысың, кереметсің деп айтатын 5 адам тауып алыңыз. 5 адам, жан-жағыңызда қоршаған адамдар болу керек. Сізге сенетін, сізге позитив беретін 5 адам жан-жағыңызда жүру керек. Сонда енеңіздің сен санасызсың, сен салақсың деп айтқан сөздер сізге әсер етпейді. Ол сол кісінің пікірі, біреудің пікіріне ешқашан тәуелді болмау керек адам. Енді қараңыз, сіз бизнесте сізде қорқыныш бар болса, значит, менде сенімсіздік қой ол. Бизнесіме деген сенімсіздік менің мына жерімде тұр. Одан қалай құтылам? Яғни, сіз бизнестегі сізді сенімді жасайтын ең жоқ дегенде 5 фактор болу керек қой бизнесте. Сізде егер сізде бизнес жасап жүрген кезде бірақ жерден ақша келіп тұрса, бұны ана қаржылай сауаттандыратын адамдар айтады, солардың өзі айтады. Бірақ жерден ақша келіп тұрса, значит, ол жаңағы күйреуге, банкротқа ұшырауға әбден мүмкін бизнесті. Сол үшін сен оның бір 5 біреуінен пайда түспесе, екіншісінен түсіп, мынаның бәрін жауып тұратын 5 мүмкіндік болу керек сізде, иә? Дәл сол сияқты қарым-қатынаста сіз қорқыныш болса, қарым-қатынас, мен айналамдағы адамдардың көңілінен шықпайын ба деген қорқыныш бар, араласа алмайын ба деген қорқыныш бар десеңіз, вот сол қарым-қатынаста сізді поддерживать ететін 5 адам болу керек қой. Ылғи да сізге молодец, жарайсың, сен қолыңнан бәрі келеді деп айтып отыратын 5 адам болу керек. Немесе сіздің өзіңіздің жұмысыңыз, сол жұмысыңызда қорқыныш бар болатын болса, сол қорқынышты жеңіп шығатын сенімділігіңізді қалыптастыру үшін сол жұмысыңыздан сізге поддержка болатын 5 нәрсе керек. Мысалы, сіздің жұмысқа байланысты. Мен басқаларға қарағанда өз жұмысымды жылдам істеймін. 1. 2. Мен басқа работниктарға қарағанда өз жұмысымды сүйемін. Иә, сенімділік әкеледі сізге. Басқа работниктарға қарағанда өзіңізді басқалармен салыстырмай қойыңызшы, жарайды. Өзіңіздегі бар жұмысқа байланысты сізге поддержка болатын 5 нәрсені білуіңіз керек. Өзіңіз үшін білуіңіз керексіз. Ол жұмысқа байланысты, қарым-қатынасқа, баламен қарым-қатынасқа, күйеумен қарым-қатынасқа, бизнеске байланысты сізді поддерживать етіп тұратын, сіздің ана қорқынышыңыздың бәрін сейілдіретін сіз туралы 5-10 пікір болу керек. 5-10 пікір. Мысалы, сізге біреу келді, бір көре алмайтын подругаңыз ба, әйтеуір біреу келді, сіз үшін маңызды емес біреу келді, ты тупая дура деді ма, мүмкін не істеп жүрсің сен, ана инстаграмға шығып апсың ғой, что-то эфир өткізетін боласың ба, немене деп сөйтіп айтып, сіздің бүкіл жігеріңізді құм қылатын адам бар болса, адам келіп сөйтіп айтып кетсе, сразу өзіңізге бір адам келіп бір нәрсені сізге негативті құйып кетті ма, критиковать етіп кетті ма, сізді сынап кетті ма, сразу өзіңіз үшін ең жоқ дегенде 3, жоқ дегенде 3 жақсы нәрсені айтыңыз. Инстаграмға шықсам, екінің бірі шыға алмайды, шығыппын, не қып тал. Инстаграмға шыққым келеді, ол маған ұнайды. Өзіңізге керемет-керемет қып, сондай позитивный жағынан пікірлер қалыптастыру керек. Қараңыздар, енді сенімділікті қалыптастырдыңыз. Критик құралайға жаба аузыңды дедік. Айналамыздағы адамдарға емес, тек қана өзіміздің ішіміздегі критикке жаба аузыңды дейміз. Стоп дейсіздер, критикке. Одан кейін жаңағы сенімділігі артқан адам арман мақсатына оңай жетеді дедік қой. Енді сол арман мақсатқа жету үшін соған қарай қимылдайтын әрекет болу керек. Қимыл арман мақсатын мен бітті, сенімділігім артты деп мотивацияға тойып алып, байқайсыздар ма, нелерге, марафондарға, семинарларға қатысқан кезде мотивацияға тойып аласыздар да шалқайып шығасыздар ғой, жоқ. Бір тиын таппай жүрген адамдар бір курстарға қатысып алады да, бір тиын таппай жүреді да, мотивацияға тойып алады да, мен 500 мыңға ғана істеймін дейді, 500 мың төлеңдер маған дейді да, мотивацияға тойып тұрасыз. Құры мотивацияға тойып алғаннан арман мақсат орындалмайды. Арман мақсат орындалу үшін әрекет істеу керек. Қандай да бір ұсақ түйек болса да әрекеттен бастау керек. Сөйтіп те мотивацияға тойып алып, пока 500 мыңдық зарплата таппайынша жүре береді. Біреулер табады, біреулер таппайды. Ана білімі сонымен бітіп қалып қояды. Еңбектену керек.
әрекеттену керек. Қандай да бір кішкентай қадамдар басып бастау керек. Ол екіншісі. Үшіншісі жаң критикке жоқ деген бір. Екіншісі арманға қадам басу. Үшіншісі ішкі жан дүниенің гармониясы. Ішкі жан дүниенің гармониясы ол деген сіздің арманға жетуіңізге, мақсатқа жетуіңізге керемет витамин десек те болады, эликсир десек те болады. Ішкі жан дүние. Сіз мына жақтан хачу-хачу деп тұрғанмен, мына ішкі жан дүниеңіз алай тілей, керек па маған сол басым қатып бітті, істейін ба, істемейін ба, тұрам ба, тұрмайын ба, жасайын ба, жасамайын ба деген мына ішкі жан дүниеңізде қарсылық бар болатын болса, ең бірінші өзіңіз үшін, сіз үшін не маңызды анықтап алыңыз. Анықтап алмайынша, сіз жаңағы сенімділігіңізді арттыруыңыз кішкене қиындау болады. Бүйтіп маған сұрақ қойған адам болды да, дәректе. Сенімділік деген ол адамның характерінде болама дейді. Жоқ қыздар, адамның характерінде болмайды сенімділік. Характерінде болмайды, сол сенімділікті характерде қалыптастыруға болады. Характер деген мінез қой, мінезде қалыптастыруға болады. Өте оңай, банальный техника. Көрдіңіздер ма? Критикті өшіру, арманға қарай қадам басу, ішкі жан дүниеңіз бен сыртқы состояниеңіз, күйіңіз, жан күйі, тәніңіздің күйі бірдей болу керек. Физикалық күй дейміз қой. Духовный, рухани күймен физикалық күй бір-бірімен гармонияда болу керек. Одан ары қарай не істейсіздер? Сенімділік характер емес деді қой. Одан ары қарай не істейсіздер? Өзіңіздің жақсы тұстарыңызды сізге күш беретін, өзіңізді күшейтетін, сенімділігіңізді арттыратын жақсы тұстарыңызды үнемі өзіңізге ескертіп отыру. Жаңа өмірге қадам басу үшін ол жақсы нәрсені ойлау, жақсы тұстарыңды өзіңе ескерту. Мына жерде мына Дәулетті ханым күнделігінің ішінде қыздар, ризашылық деген техника бар. Әр қашан бәріне риза болу. Тек қана өзіңе риза болудан бөлек, айналаңдағы тағы да 10 затқа, күніне 10 адамға риза бола білу. 10 адам болуы мүмкін, оның ішінде заттар да болуы мүмкін, оның ішінде жағдаяттар да болуы мүмкін. 10 ситуацияға риза бола білу. Айналаңыздағы. Сонда сіздің мына ішкі жан дүниеңіздегі жаңағы зато деп мынаны тазаладыңыз ғой. Зато деп тазалаған жаңағы нем қайда кетті. Зато деп мына тазалаған дүниеңіздің қалған қалдықтары түгел ферімен жуылып, бүйтіп сыртқа қарай шығады ғой. Риза бола білу. Мына жердегі риза болу техникасын жасап жүрген қыздар жақсы біледі. Жасап жүрмегендеріңіз мен көмекшілерімнен бұны алуларыңызға болады бұл күнделікті. Енді қараңыздар. Сіздің өз армандарыңызға ғана, өз армандарыңызға жетуіңізге өзіңіздің ішкі жан дүниеңізде ресурс деген былай жетеді. Ресурс деген жетеді. Просто сол ресурсты бері қарай шығару керек. Ол ресурсты бері қарай шығарған кезде, сенімділігіңіз артқан кезде шығады ол. Сенімділік артқан кезде, сіз туралы бір жаман нәрсе айтса, бір критиковать етілген негатив әңгіме айтылса, сіз өзіңіз үш позитив айтыңыз. Өзіңіз бір критика ойлап қойсаңыз да, бірден үш позитив айтыңыз. Зато мен андаймын, зато мен мындаймын. Адамның ішкі жан дүниесіндегі өзіндік бағасы көтерілмейінше, өзін өзі құнсыздандыруын тоқтатпайынша, ол адамға бір сондай подвиг дейді ғой. Жеңістерге ұмтылуы өте қиын болады да. Подвиг жасау үшін ең бірінші ішкі стержініңіз. Сенімділік адамның ішкі стержіні ғой. Діңі жоқ өсімдік майысқақ болады ғой, гүлдер, иә, мысалы діңі жоқ олардың, сабағы ғана бар. Ал емен ағашы діңі бар болғаннан кейін қанша боран соқса да, дауыл тұрса да құламайды, тұрады, жыламайды, тұрады, иә, қандай қиын жылқа кездесе де. Міне сізді емен ағашына айналдыратын сіздің сенімділігіңіз, ішкі жан дүниеңіздегі сенімділігіңіз. Сіз өзіңізге мынандай сұрақ қойыңызшы, бүгінгі эфирден кейін ақ қағаз аласыз. Ақ қағаз аласыз да, мені сенімді ететін тұстарым. Өзіңіздің тек қана позитив жұмыста мен сенімді ететін не?
Менің дипломды маман болғаным, мен адамдармен қарым-қатынас жасай алатындығым, мен жаңағы қолымнан бәрінің келетіндігі, бұл жұмыста стажымның көптігі деген сияқты өзіңіздің жұмысқа байланысты сіздің сенімділігіңізді арттыратын позитивный пікірлеріңізді жазасыз. Қарым-қатынасқа байланысты. Мені қарым-қатынаста не сенімді етеді? Көрдіңіздер ме? Біріншісі жұмысқа байланысты, екінші қарым-қатынасқа байланысты. Мені қарым-қатынаста не сенімді етеді? Менің ашық жарқындығым, мінезім мені сенімді етеді. Мен адамдарды кешіре аламын, адамдардың жан дүниесін түсіне аламын, адамдарға кеңес бере аламын, адамдарды артымнан ертіп кете алатын лидерске қабілетім бар деген сияқты, әртүрлі. Әркімдікі өзінше болады ғой, мен енді мысалға айтып жатырмын сіздерге. Қарым-қатынасқа байланысты өзіңіздің сенімділігіңізді арттыратын качестволарыңызды жазасыз. Одан кейін егер бизнес ашқалы жүрсеңіз, бір нәрсені армандап жүрсеңіз, тағы да өзіңіз ойлап тауып алыңыз. Сіз үшін не құнды? Жұмыс, қарым-қатынас, мысалы, ана ретінде мені сенімдететін не нәрселер, соны жазсаңыз болады. Әйел ретінде мені сенімдететін не нәрсе? Көп әйелдер күйеуінен қорқып жүреді, ол тастап кете ма деп. Сіз сенімдететін күйеуіңіздің алдында вот күйеуіңізден айырылып қалам ба деп қорқатын қорқыныштарыңызды алып тастайтын қандай сенімділік, қандай позитивный қасиеттеріңіз бар, соның барлығын ақ қағазға тізбектеп жазасыз. Керемет жағдайда боласыз өзіңіз. Несімен, нәтижесімен мен эфирді сақтап қоямын, комментарийде бөлісіңіз. Біз мына қандай кезде адамда құнсыздандыру басталады? Біз өміріміздегі болған бір титтей негативті ұмытпаймыз да. Бір жеңілісті, бір кішкентай негативті ұмытпаймыз да. Бір кішкентай жеңісімізді ұмытып қаламыз оп-оңай. Кеше бір әдемі көйлек сатып алып келесті. Бүгін ол жеңіс қой қыздар, өзіңе рұқсат еттіңіз да сол көйлекті сатып алуға. Бүгін келесті, чайник тасып кетті дейік газдың үстіне, сол бір жеңілісті тоннан тасып кетті, жуу керек енді деп жынданасыз. Баланы 9 ай көтеріп, мынандай мощный жетістікке жеттіңіз да? Ол бала кішкене капризничтетіп, сіздің нервіңізді ауыртқан кезде, ұйықтай алмаған кезде, не жаздың мына Құдайға деп, уже сіз анау үлкен жеңісіңізді ұмытып қаласыз да, бір күн балаңызды ұйықтатпаса нервін жететесіз. Міне, осы нәрсені тоқтату керек. Бұл да критикаға жатады. Өміріңіздегі кішкентай жеңісіңізді, үлкен жеңісіңізді сама собой, кішкентай жеңісіңізді мынандай қып тұрып өзіңіз қабылдауыңыз керексіз ғой. Мына мектепті бітіргендеріңізді давно ұмытып қалғандарыңыз бар, оны жеңіс деп қабылдамайсыздар тағы. Мектепті бітірген, мен Аллаға шүкір мектепті бітірдім деп айтқан адам аз, өте аз. Мектепті бітірген ол да жеңіс қой. Күйеуге шығу да жеңіс, бала туу да жеңіс. Мына сіз анаңыз ана мектептегі табелдеріңізге қол қойды ғой, ол да сіздің жеңісіңіз. Тіпті ештеңке таппасаңыз, соны менің жеңісім деңізші. Ең соңында тіпті сізді өзіңізді мақтайтын жеңіс таба алмасаңыз, мен сізге тауып берейін. Миллион эмбрионның ішінен сіз жеңіп, осы өмірге жарық дүниеге келдіңіз ғой. Анаңыздың құрсағын сіз жеңіп алдыңыз да, сол жерге барып, өсіп, жетіліп, миллионның ішінен, миллиондардың, миллион сперманың ішінен сіз жеңіп өмірге келдіңіз. Сізге басқа жеңісті айтудың қажеті жоқ деп ойлаймын осыдан кейін. Солай ма қыздар? Өздеріңізді құнсыздандырмаңыздар. Жаңа өмір бастайын десеңіздер, құнсыздандырмаңыздар. О, Құралай хан, қазір мен түсініп отырмын сіздерді. Құралай хан, бір жаңа, бір ерекше бірдеңке айтайын десем, өзіңді құнсыздандырма, сенімділігіңді арттыр, критиктерді өшір деп бұрынғыны айтып жүр ғой, айтып отыр ғой деп отырғандарыңызда болуы мүмкін. Мен бұл эфирді бір глобальный, бір жаңа бірден айтайын деп шыққан жоқпын. Тыңдап, әрекет етпей жүрген, өзгермей жүрген адамдарды кішкене қозғайыншы деп шықтым бұл эфирге. Шын қыздар, бәрін білесіз, неге бай емессіз? Бәрін білесіз, неге бақытты емессіз? Бәрін білесіз, неге арманыңызға жетпей жүрсіз? Әрекет жоқ,
қозғалыс жоқ, талпыныс жоқ, ұмтылыс жоқ. Ұсақ түйек нәрседен болса да бастау жоқ. Риза болыңыз, құнсыздандырмаңыз, сенімділігіңізді арттырыңыз, критикке жол жоқ деңіз, тек қана өзіңіз туралы позитив ойлаңыз. Сіз ойлаңызшы, өзіңіз туралы позитив ойлай алмасаңыз, қалай айналаңыздағы адамдар сіз туралы позитив ойлайды? Адамның бірінші қолдаушысы, адамның бірінші спонсоры, адамның бірінші президенті адамның өзі. Сіз өзіңізді өзіңіз қолдай алмасаңыз, қалай сізді күйеуіңіз қолдайды? Қалай сіз өзіңіздің ішкі жан дүниеңіздің не қалайтынын тыңдай алмасаңыз, қалай сіз балаңыз тыңдайды? Біз қалаймыз, балам үшін өмір сүріп жүрмін, балам мені тыңдаса деп ойлаймыз. Сіз өзіңіз тыңдай алмайсыз ғой, өзіңізге не керекті өзіңізге бере алмайсыз. Қалай күйеу береді сізге? Өзіңізге сенімді емессіз, сізге қалай партнерлар, күйеуіңіз, балаңыз, мүмкін подругаңыз қалай сізге сенуі керек? Сіз өзіңізге өзіңіз сенбей тұрсыз. Айналаңыздағы адамдар сізге қандай қарым-қатынас жасасын десеңіз, сіз өзіңізге сеніңіз. Бір нәрсені ұмытпаңыздар қыздар. Биологиядан алған екі, ол бүгінгі алған екі. Ертеңгі күннің бағасы емес ол. Сіз бүгін күйеуден ажырасып кетсеңіз, ол бүгінгі күннің ғана бағасы. Ертеңгі күніңізге тура сол жағдай баға бере алмайды. Бизнестен шығынға ұшырасаңыз, ол бүгінгі күннің ғана шығыны, ол ертеңгі бастайтын бизнесіңіздің тағдырын ол шешпейді. Сіз бүгін күйеуіңізбен ренжіссеңіз, ол бүгінгі күннің ғана еншісі, ертеңді сол күйеуімен ренжісіп жүру керек деген сөз емес. Бір күннің ашуына бола әппақ сезімге құрылған отбасыларын ойрандап, ошағын талқандап ажырасып кететін қыздар, сол бүгінгі бір күндік ұрыс мәңгіге қалатындай болып көретін, бүгінгі күннің жаңағы балалық шақтың стратегиясы деп отырмын ғой, сол состояниеде өмір сүретін адамдар. Сол үшін қыздар, балаларыңызды да тәрбиелеңіздер, өздеріңізбен бірге бүгінгі болған келеңсіз жағдай, бүгінгі болған қиыншылық, ол тек қана бүгіннің еншісінде қалу керек екенін балаларыңызға айтып үйретіп отырыңыздар. Кішкентай жетістіктеріңізді ұмытпаңыздар. Ал кішкентай қателіктеріңізді жеңіске айналдыра біліңіздер. Сонымен бірге тағы да сіздерге айтқым келетін дүние қыздар, прям күнделік бастаңыздаршы, ризашылық күнделігін, өзіңіз туралы жақсы нәрселер айтатын, мына күнделіктің соңында түйін деген жері бар да, сол жерге де жазуларыңызға болады. Критиканы өшіріп, риза болып, сенімділіктің базасын тазалау, прозрачный, хрустальный ғып, шытырлатып қою, жарқ-жарқ. Сізді көрген кезде, мінеріңіздегі жан дүниеңіздің хрусталі, жан дүниеңіздің бриллианты жарқ-жарқ етіп, ана адамның көзін шағылдырып тұру керек қой, шағылыстырып тұру керек қой. Дәл қазір оң қолымызды көтереміз. Қыздар, өзімді құнсыздандыруды тоқтатамын деген шешім қабылдадым деп, маған уәде етіңіздер. Қолымызды көтереміз. Өзімді құнсыздандыруды тоқтатамын деген шешім қабылдадым. Құралай ханым, сізге уәде етем деп уәде беріңіздер. Қалайсыздар? Айтқан сөзім жүректеріңізге жетті ме? Бастарыңызда лампочка жандырды ма? Сұрақтарыңызға жауап бола алды ма? Көңіліңізге қонды ма? Санаңызға саңлау түсірді ма? Сәуле кіргізді ма? Вау, қыздар, мен қарамаппын ғой, 674 адам отыр екен. Бұл сабақтың жалғасы ертең болады. Дәл бүгінгі уақытта кешкі сағат 8-де қыздар, ұмытпаңыздар, будильниктеріңізді қойып қойыңыздар. Будильникке бірем, Құралай ханымның вебинарының жалғасы ертеңгі вебинар арман мақсатқа байланысты болады. Ертеңгі вебинар арман мақсатқа байланысты болады. Керемет дейді, рахмет, рахмет, уәде етем. Эфирді сақтап қоям, астына жазасыздар. Сонымен бірге қыздар, менің керемет бір сіздер үшін, сіздердің сұрауларыңыз үшін жаңалығым бар. Дүйсенбі күні байлық магниті деген сабақ басталады. Небәрі 2990 теңге.
Соған бүгіннен бастап тіркеліңіздер. Десем бүгін күнге дейін созбаңыздар. Сіздердің бүгінгі сабақтан алған ең бірінші реальный өзіңізді құнсыздандырмау. Өзіңізді тек қана мына тегін сабақты оқып жүрмін деген, тегін деген нәрсе адамның өміріне көп қозғау әкеле қоймайды. Мен бірақ тегін өткізем. Неге? Өзін құнсыздандырып, өзінің мына ақша пространствосын кеңейте алмай жүрген қыздардың ақша пространствосын кеңейткім келеді. Қыздар, еш нәрсені өздеріңізден аямаңыздар. Сіз өзіңізден аяған кезде бүкіл айналадағы әлем, Алла Тағала, жақындарыңыз барлық сізден аяп бастайды. Міне, сіз қазір, дәл қазір керемет сабақ алдыңыз ғой. Рахат, иә? Керемет, керемет дүние болды. Мощный сабақ. Менің өмірімді өзгерткен, өзім қолданған техникалар бұлар. Осы мощный сабақтан алған білімімізді дүйсенбі күні ары қарай жалғастырам деген шешімді дәл қазір қабылдауымыз керек. Мен әрине берем, ертең берем, тегін білім, бір сүгіні берем. Сонда сіз ойлаңыз, бұның барлығы тегін беріліп жатыр, бірақ мен оның ар жағындағы жалғасына 2990 теңгені төлеу арқылы ертеңгі күннен, бүгінгі күннен, оның арғы күннен өзімді құнсыздандырмай, тегінге ғана лайықпын деген нені алып тастау керек біз ғой, убеждениені. Тегін. Мен тегін сабағымды да ақыл сабақтай өткізем. Мен жақтан ешқандай минус жоқ қыздар. Бірақ адамның мына жеріндегі расширение болу керек. Ақшаға байланысты расширение болу керек. Өзіңізден ешқашан ештеңкені аямаңыз. Тек қана, ой, мына эфирге сату үшін шықты деп ойлауларыңыз мүмкін, я сатам. Сіздерді құнсыздандырмау үшін сатам. Сіздердің алған білімдеріңіз өздеріңізге қызмет ету үшін сатам. Ал енді жоқ емен деген тегінге ғана лайықпын десеңіздер, 3 күн бойы тегінде отыра беріңіздер, бірақ 3 күн бойы тегінге бәрлеріңізге есігім ашық. Дәл қазір көмекшімнің номерін жазам, Каспиді жазам, соған байлық магниті сабағына тіркелсеңіздер болады. Каспи. Сабақ туралы пікірлеріңіз жаза беріңіздер қыздар. 8-707-555-73-63. Дәл қазір төлеген қыздарға қалам сыйлаймын. Дәл қазір төлем жасаған қыздарға қалам сыйлаймын осы жерде. Барлықтарыңыз төлем жасап болғанша, мен кері байланыс жасай отырайын. Бүгін қыздар, хрустальный ваза техникасы. Түсіндіңіздер ғой, хрустальный ваза, сенімділікті арттыруға арналған техника. Критиканың барлығын позитивке айналдырып, лақтыру. Түсіндіңіздер ғой, тіпті визуально, кинестетик адамдар болады да, бір нәрсені ұстамаса, көңілі көншімейтін адамдар болады. Прямо ыдысқа тасты ма бір қатты нәрселер толтырып алыңыз да, толтырыңыз. Мынау менің семізбін деп ойлағаным, мынау менің ақылсызбын, қорқақпын, жеркеніштімін деп ойлағандарым деп мынаны толтырып алыңыз да, зато деп түгел шештетіңіз кинестетиктар. Визуалдар болады, көзбен көргенді не қылатындар. Олар прям деген бетіңіздер. Ана суретін салыңыздар, мынаны қарап отырып істеңіздер. Елі болмаса, мынаны тықырлаған құлақтарыңызға тосыңыздар, аудиолистер, құлақпен істейтіндер. Байлық магнитіне қатысқам, қатыспағандарыңыз үшін әрине. Құнсыздандыруды тоқтатыңыздар, қыздар. Кез келген нәрседе сіздер көп жаңағы ақша потолыңыздың ашық болуына, пространство, адамның санасында ақшаға деген пространство болады. Соны кеңейту керек. Ол қандай кезде кеңейді? Адам өзіне өзі ақша жұмсап бастаған кезде кеңейді. Бірінші баланы ойлаймыз, байды ойлаймыз, базарға барған кезде өзімізге көйлек алуға барамыз да, картошка сатып әкелеміз. Бұл өзімізді құнсыздандыру. Прямо эгоист болып бәрін өзің үстіңе іліп ал демеймін. Бірақ өзіңізге, дәл қазір керемет мүмкіндік, біліміңізге құйыңыз өзіңіз.
Неке қыздар түсіп жатыр. Дамира, Дина, Лилия, Алия, Баян, Гүлнұр, Нұргүл. Давайте, қыздар, 5 минут уақыт берейін. Осы жерде отырып, екі қызға ручка сыйлаймын. Байлық магниті деген ручканы сыйлаймын. Ол қаламның түрін, қазір көрсетейін ба, қыздар, қаламның түрін. Ол қаламның түрі ақ. Неге? Байлық нерінде хрусталь. Байлық магниті деген жазуы бар мына жерінде. Неге? Мына жерде бар жазу. Мына жерде неге? Байлық магниті деген. Мынан бетіп отырып, күнделіктеріңізді толтырасыздар. Ал енді мына күнделікті сатып алғандарыңыз, күнделіктің құны 5000 теңге, күнделікті сатып алғандарыңыз, мына қаламды сыйлық қаласыздар. Ертең мақсат туралы айтам, ұнайма қыздар, тақырып, арман мақсат туралы. Қыздар, күйеуден ажырассаң да, жаныңды қоярға жер таппай жүрсең де, бизнесіңіз құлап жатса да, жейтінге нан таппай отырсаң да, бұл бүгінгі күннің ғана үлесі. Ертең сізде жаңа өмір. Ертең... Көзіңізді жұмасыз, ұйықтайсыз, ертең сізге жаңадан таң атады. Алла тағалам жап жаңа күн сыйлайды сізге. Сол мүмкіндікті көріп, менің қайғым, мұңым кешегі күнмен қалып қалды. Кешегі күннің ғана бағасы. Мен жаңа өмір бастайым деңіз. Мысалы, ажырасқан кездегі сіздің состояниеңіз түсінікті ғой енді. Қиын, оңай шаруа емес. Ол сіздің сол қарым-қатынас жасаудан жаңағы отбасылы болудан сауатсыздығымның кесірі. Мысалы, бала екі алып қалған кезде үйде дайындалмай екі алады ғой. Дәл сол сияқты сіз үйде дайындалмай бардыңыз, бардыңызда екі алып қалдыңыз, ажырастыңыз, бітті деген сөз емес. Ертеңгі күн бар ғой, тағы да дайындаласыз. Қайтадан экзамен тапсырасыз. Ничего страшного. Эфир сақтала ма? Алла қаласа сақтаймын. Ретпен бола ма күнделік дейді. Қыздарына күнделігімді де кітабымды да Каспи бар ғой, мына Каспи приложение. Сол жерден кредит алуға болады. Айына 500 теңге ма сондай төлейді. Каспидің ана магазин деген жеріне кіріңіздер да, бақыттың кілті әйелде деп теріңіздер. Дәулет ханым күнделігі деп теріңіздер. Қараңыздаршы, мен қазір көрсетемін мінекей. Міне Каспидің мына жерінде мына основной жері бар ғой. Сол жерде магазин деген бар ғой, міне тұр магазин деген. Магазин дегенге кіресіз, ол ашылады. Ашылғанда поиск товаров деп тұрады. Осы жерге дәулетті ханым деп жазсаңыз, үйіңізге әкеп береді ғой. Представляете, үйіңізге әкеп береді. Міне, дәулетті ханым деп жазып едім. 4990 дейді. Бірақ енді бұл жерде ручка ала алмайсыздар. Егер осы Каспиден күнделікті алсаңыздар, чекті арзуға жіберсеңіздер, ручкаларыңызды салып жібереді. Не, мынаны неге кредитке 3-4 айға 500 теңгеден бөліп алып алуларыңызға болады. Тіпті қолдарыңыз жетпей жүргендеріңіз. Бақыттың кілті әйелде деген кітап та осы жерде бар. Айтпақшы қыздар, осы жерге отзывқа жазып кетіңіздерші. Кітап туралы, күнделік туралы пікірлеріңізді. Сатылым көбірек болады сонда. Не, бақыттың кілті әйелде. Бұрынғы ең бірінші бақыттың кілті әйелде шыққан кездегі сурет тұр екен. Ничего страшного. Іші бірдей. Қазіргі суретіммен аласыздар кітапты. Міне мынау да бар. Бұны да неге меломан салып қойыпты, кредит алуға болады. 500 теңгеден ба, 300 теңгеден ба, сондайдан айналады. Өзіңіз таңдайсыз ғой, қанша айға бөліп төлейтініңізді. Мына жерден доставкаға заказ берсеңіздер, не қылады, үйлеріңізге апарып береді. Доставкасы оның қанша екенін білмеймін, қыздар. Ал жылдамдатамыз, қыздар, байлық магниті сабағы, қыздар, 7 күндік сабақ. 7 күндік сабақ. Оған сыйлыққа не беріледі, соны айтпаппын ғой. Байлық магниті сабағына өзгеріске қадам 2 деген сабақ. Алдында өзгеріске қадам 1-ді бердім ғой сіздерге сыйға. Енді өзгеріске қадам 2 деген сабақты сыйлыққа береміз. Байлық магнитіне тіркелген адамдарға өзгеріске қадам 2-ге тегін сыйлық қыласыздар сабақты. Одан кейін тағы да алдындағы марафондағы сияқты
сыйлықтар беріледі. Сабақ біткен күні сыйлықтарыңызды аласыздар. Кітап, күнделік, көйлек деген сияқты. Ручка. Қандай сабақ аламыз? Байлық магниті деген сабақ. 7 күндік сабақ. Не бәрі 2990 ақ теңге. Асема, жаным сол. Сабақ супер. Ертеңгі сабақ вообще супер. Понедельник бастым. Қыздар, 3 күн тегін сабақ өтем. Понедельник болатын сабақ тіптен супер. Супер-пупер. Ол енді ақылы болғаннан кейін, 7 күндік болғаннан кейін. Вообще бомбический сабақ ол, қыздар. Шарты қандай дейді Ардақ? Ардақ шарты 2990 теңгеге сабаққа тіркелу, 7 күндік сабаққа тіркелу. 7 күн бет, 5 күн бет ұмытып қалдым қыздар. 7 күн ғой дейм, е? Соған тіркелу, өзгеріске қатам 2 сабағын сыйлыққа алу, басқа да сыйлықтар ойнатылады. Дәл қазір тіркелгендердің ішінде мына байлық магниті деген ручканың екеуін сыйлыққа тартамын. Күнделікті қалай толтырады, түсіне алмай жүрмін. Күнделікті қалай толтыру туралы магия деген сабақ өтті ғой бізде. Магия сабағын сатып алыңыз. Қайда төлейміз? Төменде көрсетілген номерге. Звук жоқ. Не деп жазам Каспиге? Қыздар, Каспиге кәдімгідей доставка, ана жерге кірсеңіздер өзі де түсінікті болып тұрады, басып-басып шұқылап көрсеңіздерші. Байлық магнитіне қатысқан қыздар, балғын эфирге шығып нәтижесімен бөлісесіз бе? Керемет сабақ байлық магниті. Жаза отырыңыздаршы, байлық магнитіне бізде көп адам қатысты ғой. Қатыспай қалғандардың сұрауы бойынша өткізіп отырмын. Магия сабағы 3000 теңге, по-моему. Звук шықпай қалды. Салып болдық па, қыздар? Ал енді жеңімпаздарды анықтайық. Анықтай берейін ба? Салатындар бар ма? Бар болса әлі бар деп, күте тұрыңыз деп жазыңыздар. Алла разы болсын. Зейне дейді. Рахмет сізге. Ертен қыздар сағат 8-де Астана уақытымен тікелей эфирге шығуды ұмытпаңыздар. Чек тұмаған жіберудің қажеті жоқ. Арзудың номеріне жібересіздер. Қазір 2990 теңге төлесем, екі ғалам алам ба? Жоқ. Ұтқандар ғана. Случайны адамды таңдаймын, екі адамды. Болдық дейді. Қанша салу керек? 2990. Түсінбей жатырмын дейді. Арасынан қосылғандар ғой. 12-ге дейін төлесеңіз емес, дәл қазір төлесеңіз ғана. 12-ден кейін төлегенде просто сабаққа қатысасыздар. Сабақ керемет болды. Тікелей эфир туралы кері байланыс жасай отырыңыздар. Болды ма қыздар? Терең демалайық, бисмиллахи деп. Барлықтарыңызға емес, екі адамға ғана сыйлаймын. Мінекей Айжан, Гаухар, Гүлмира, Ағзат дейді. Не қарамаймын қыздар, любой біреуін таңдаймын. Неке қарамаймын, любой біреуін таңдаймын. Міне, надам. Бұл Баян. Тура сағат 9-да 3000 теңге салды. Баян Б. Барсыз ба? Баян. Жеңімпаз. Байлық магниті ручкасының егері. Келесі кім болады екен? Неке қарамаймын қыздар. Баян құтты болсын жеңісіңіз. Баян, құтты болсын жеңісіңіз.
Мен қарап отырған жоқпын, қыздар танымаймын да ешқайсыңызды. Той мына басылмай жатыр. Гаухар К. 9-дан 11 минут кеткенде салды. Гаухар К. Екінші байлық магнит ручкасының несі? Жеңімпазы. Ал енді қыздар, дәл қазір мына комментарийлардың ішіндегі ең маған қатты ұнаған бір комментарийға тағы бір ручка сыйлайын. Баян Гаухар, құтты болсын. Ал бүгінгі өткен сабақтан 4 сөзден тұратын комментарий жазыңыздаршы. Кімдікі мощный болады, соған сыйлаймын. Или случайно біреусіне сыйлаймын. Ал жазамыз қыздар. Құтты болсын тұстарыңыз. Жоқ, бұлай істейік. Мен эфирді сақтайын, эфирдің астына жазыңыздар. Случайно біреуіне ручка сыйлаймын, ертең анықтаймын. Түнмен жазып қоясыздар, е? Кездескенше достар, жандарым, рахмет сіздерге, уақыт бөліп тыңдағандарыңызға. Қазір эфирді сақтаймын, соның астына жазған неден? Жазасыздар, бес достарыңызды белгілейсіздер, тегін сабаққа қатысып, солардың ішінен случайный біреусіне сыйлаймын, хорошо? Алған тегін білімдеріңіздің қайтарымы болсын, бес досыңызды белгілеуге ерінбеңіз, комментарий жазыңыз.